Саламатсыздар ма? Сіздердің назарларыңызға қаржылық есеп бір пәнінен материалдық емес активтер есебі тақырыбы ұсынылады. Материалдық емес активтер 38-ші халықаралық қаржылық есептілік стандартына сәйкес ұйымдастырылады. Осы стандартқа сәйкес активтер бұл өткен оқиғалар нәтижесінде ұйым бақылайтын және ұйымның болашақта экономикалық табыстарға жетуі күтілетін ресурстары болып табылады. Ал материалдық емес активтер бұл физикалық нысаны жоқ, бірегейлендірілген ақшалай емес активтер. Материалдық емес активтер табиғи болмысы жоқ, өндіріске немесе тауарларды сатып өткізу операцияларына, әкімшілік мақсаттарға ұзақ уақыт, яғни бір жылдан артық пайдаланылатын және басқа субъектіге жалға беруге арналғандығын айқындауға болатын, ұйым бақылау жүргізуге алатын, сондай-ақ пайдаланған ұйым келешекте табыс күтетін ақшалай емес активтерді айтамыз. Материалдық емес активтер мына жағдайларда танылады. А. Осы активке қатысты болашақ экономикалық табыстар ұйымға келетіні ихтимал болса ғана. Б. Активтің өзіндік құны сенімді бағаланатын болса танылады. Материалдық емес активтер болып мына жағдайда активтер саналады. Егер материалдық емес активтердің анықтамаларына сәйкес келсе, белгілі бір өлшемдерге сай келеді және мынандай жағдайда есепке тіркеледі. Субъектінің осы объектіге тікелей байланысты күтілетін экономикалық пайда алу ықтималдығы жоғары болса, актив құнын күмәнсіз сенімен анықтауға болса, және материалдық емес активті тану сәтінде олардың бастапқы құны бойынша бағаланған жағдайда. Материалдық емес активтің түрлеріне келетін болсақ, олар мынандай түрде болады. Патент, лицензиялық келісім, авторлық құқық, тауар белгілері, өндірістік үлгілерге беретін құқық, компьютерлік бағдарламалық қамтамасыз ету, титулдық және баспалық құқықтар, ноу-хау, франчайзинг, тағы да басқалары. Материалдық емес актив 38-ші стандартқа сәйкес мына түрде бағаланады. Өзіндік құн немесе бастапқы құны дейміз, амортизациялық құн, әділ құны, баланстық құн, тарату құны, нақты ұйым үшін арнайы құн. Егерде материалдық емес актив сату жолымен келіп түссе, ондай жағдайда ол өзіндік құнымен есепке алынады. Ұйымдарды біріктіру бөлігі ретінде сатып алынса, әділ құнымен бағаланады. Материалдық емес активтер ақысыз немесе мемлекеттік субсидия арқылы алынса, ондай жағдайда әділ құны немесе номиналды соммамен көрсетіледі. Ішкі құралған материалдық емес активтер басшылық мақсатына сәйкес барлық осыған кеткен тікелей шығындармен есепке алынады. Активтерді айырбастау нәтижесінде түскен материалдық емес активтер әділ құны, яғни табыс етілген активтің баланстық құнымен есепке алынады. Материалдық емес активтер 38-ші халықаралық қаржылық есептілік стандартына сәйкес тану кезінде бастапқы құн бойынша бағаланады. Ал бастапқы құны мыналардан тұрады: сатып алу құны, кедендік баждар, қайтарылмайтын салықтар, активті пайдалануға дайындағандағы тікелей шығындардан. Материалдық емес актив Қазақстанда үлгілік бухгалтерлік есеп шоттарының 27.00
материалдық емес активтер деп аталатын бөлімшеріне қарасты шоттарда есепке алынады. Ол мына төмендегі шоттар болып табылады. 27-10 Goodwill, 27-20 Goodwill-дің құнсыздануы, 27-30 өзге материалдық емес активтер, 27-40 өзге материалдық емес активтердің амортизациясы, және 27-50 өзге материалдық емес активтердің құнсыздануы. Материалдық емес активтер мынандай жағдайда кіріске алынады. Сатып алу нәтижесінде, жарғылық капиталға салым ретінде қабылданғанда, ұйымдар бірігуі нәтижесінде ие болу, мемлекет жәрдем ақша немесе субсидиялар есебінен кірістелгенде, айырбас операциялары нәтижесінде және кәсіпорынның өзінде құру нәтижесінде. Сатып алу есебін қарастырып кетейік. Мысалы, бағдарламалық қамтамасыз ету сатып алынған жағдайда ол нақты өзіндік құнымен есепке алынады және төмендегі жазба беріледі. Дебет 27-30, кредит 33-10. ККС сомасына дебет 14-20, кредит 33-10. Бағдарламаны орнатуға кеткен шығындарға дебет 27-30, кредит 33-50, дебет 27-30, кредит 31-50. Жарғылық капиталға салым ретінде кірістелгенде төмендегі жазбалар беріледі. Бірінші, жарияланған капитал сомасына дебет 51-10, кредит 50-30. Жарғыда көрсетілген салынған материалдық емес активтердің келісім шарттық құны дебет 27-30, кредит 51-10 деп көрсетіледі. Назарларыңызға рахмет.